Менің каналыма қош келдің. Каналға тіркеліп, лайк басуды ұмытпа. Бүгінгі сабағымыз тіке тігіс және матаның шетін зигзагтау. Ең алдымен осындай матаны алып, шағын етіп қиып алдым. Екі матаны оң бетін қосып, сол жақ бетіне бор немесе сабымен сызып алыңыздар. Мен 1 сантиметр етіп сызып алдым. Мата жылжып кетпеуі үшін булавкалармен қадап қоямыз, немесе қолмен тігіп шығамыз. Мен булавкалармен қадап шықтым. Ең алдымен машинкамызды тексеріп аламыз. Және ширинасын 2-ге немесе 3-ге. Тігіс түрін аға қоямыз. Және мен үстіңгі жіпті розовый, астыңғы жіпті қара еттім. Негізі қандай түсті мата болса, сондай жіп алу қажет. Сіздерге көріну үшін басқа түсті жіп алдым. Енді тігісті тігіп бастаймыз. Тігістің басында закрепка қоямыз. Және тігіп жатқанда булавкаларды алып тастап отырамыз. Егер алмасаңыз, инеңіз сынып кетуі мүмкін. Тігістің соңында 1-2 қайтара закрепка қоямыз. Тігіп болған соң, матаны тартып алмай, лапканы көтеріп, инені көтеріп, матамызды шығарып аламыз. Егер матаны тартып шығарып алсаңыздар, жіп шатасып қалады. Міне біздің тіке тігісіміз дайын болды. Енді матаның шетін обработка жасаймыз. Оверлок машинкаңыз болмаса, зигзаг тігісімен тігуге болады. Зигзаг тігу үшін строчканы сығап, ширинаны 1 мен 2-нің ортасына қойдым. Лапканың ортасына матаны кіргізіп, дәл видеодағыдай істейсіздер. Сол кезде аккуратно шығады. Лапканың ортасынан матаны шығарып алмай, соңына дейін тігіп шығасыздар. Закрепка қойдың қажеті жоқ. Тігіп болған соң тексеріп шығамыз. Зигзагтың нәтижесі әп-әдемі болып шықты. Енді матаны өтектеп шығамыз. Видео ұнаса, лайк басып, тіркелуді ұмытпаңыздар.